Ал оңтүстік Астанада өткен демалыста бодибилдингтен ауқымды турнир өтті. Гран-при Invictus сайысына Қазақстанның дене бітімі келескен қыз-жігіттерінің тек үздіктері қатысқан болатын. Сымбатты мүсініңді сахнада паш етіп, жұрт ықыласына бөленудің құпиясы қандай? Тілшіміз біліп көрді. Алматыда бодибилдингтен өткен ауқымда Гран-при Invictus 2018 турнирін тамашылауға келген жанкүйерлердің қарасы көп болды. Төрт тұжырым бойынша Қазақстанның әр түкпірінен жеткен 60-тан астам спортшы қыз-жігіттер бақ сынады. Әділқазылар да талапшыл әрі қырағы. Ең алдымен эстетикалық тұрғыда атлеттің өзін ұстауы және жекелей еркін бағдарламаны қаншалықты кәсіби деңгейде таныстыратыны маңызды. Одан кейін қыз-жігіттердің дене сымбатына бұлшықет пропорциясына назар аударамыз. Бодибилдинг, мэнс физик және классикалық бодибилдинг дейтін үш аталымда дене бітімдері мінсіз, жауырыны қақпақтай бұлшық етті жігіттер сайысқа түсті. Олардың мақсаты жалпы жүлде қоры 4 миллион теңгені құрайтын доданың жеңімпаздарын анықтау. Кіл мықтылар ішінен Алексей Ермаков, Дмитрий Ким және Әлжан Өзбек есімді азаматтар өз категорияларында үздік деп танылды. Біздің рөліміз спортшыларды қолдау және лайықты жеңімпаздарға ақшалай сыйақы табыстау. Жыл сайын қаржылай қорымыз өсіп келеді. Бодибилдинг елімізде өзінің даму жолын енді тапты деп айта аламын. Сен бір жыл бойы тер төгесің, сондықтан сахнаға да жарқырап шығу керек деп санаймын. Төрешілермен халықтың көңілінен шығып, олардың ықыласына ие болу оңай шаруа емес. Менің стилім осындай. Сахнаға дұрыс шығу, тәртіппен тұру, баппен жүру бодибилдерші қыздар үшін де бұлжымас талап. Оларда өзінің сымбатты мүсінін паш етіп, жанкүйерлер қошеметін еншіледі. Бірінші орын Алина Хилько атты арудың қанжығасында.